Сәлеметсіздер ме 5-ші сынып оқушылары, бүгінгі видеода Excel оқылған students бүгін түсіндіріп беретін боламын, яғни 72, 73, 74 беттерді түсіндіремін. Видеоны көріп бастамас бұрын каналға тіркеліп аламыз, я. Ендеше сабақты бастаймыз. Бірінші жаттығу, exercise 1, listen and repeat. Тыңда және қайтала деді. What are these words in your language? Бұл сөздер сенің тіліңде қалай аталады деді. Бірінші тыңдалымды тыңдаймыз, содан кейін қайталап оны аударатын боламыз. Келесі екінші тапсырма, екінші exercise 2, listen and match the types of music A till H to the musical instrument and in the pictures. Яғни суреттегі музыкалық инструменттерді мұнда санмен жазатын боламыз. Бірінші A, яғни ол 8-ші сурет болады. Rock, яғни rock несінде гитара болады, электронный, electric guitar. Келесі B-да 10-ші болады, яғни jazz. Онда бізде саксофон, Келесі ол classical, яғни ода 2 болады, harp, classical music, it's harp. D-да, яғни этникалық музыкаларда 4-ші болады, accordion. Келесі folk, мұда 6-ші болады, яғни violonчель болады, Келесі 7-ші heavy metal, яғни F-та бізде 3-ші болады, heavy metal 3-ші қайда? Drums, Келесі disco, яғни G-да 11-ші болады, ол бізде synthesizer, Pop-та тоже 11-ші сурет болады. Келесі 3-ші жаттығу, exercise 3, listen and match the people to the instruments they play. There are 2 extra instruments do you not need to use. Яғни біз 3-ші жаттығуда біз сәйкестендіруіміз керек, және де екеуі артық екен. Біріншісі Maggie, бұл бізде A болады дейді, electric guitar дейді, тыңдалым бойынша. Келесі Leslie, ол бізде G болады, synthesizer. Келесі David, ол F болады, drums, Келесі 4-ші Simon, ол яғни H, bass guitar. Келесі Laura, ол E болады, violin. Келесі N, ол C болады, flute. Келесі хармоника және де бізде аккордион деген 2 аспап артық екен, Келесі 4-ші тапсырма, exercise 4, collect information about your favorite kind of music. Сенің ұнататын музыкалық жанрың туралы информация жина дейді. Present it to the class, сыныпқа алып кел дейді. You can use the name of your favorite kind of music as the keyword. Солда енді жазуымыз керек, My favorite type of music is rock music. Яғни менің сүйікті музыкалық жанрым ол rock музыкасы. Мысал ретінде жаздым, өздерің өзгертсеңдер болады. Especially a type called emo. It's very popular and the people who like this type of music dress in dark clothes and have dark hair and makeup. Яғни бұл rock стиліндегі адамдар қара түсті киім киеді және де мейкап жасайды, шаштары қара түсті болады дейді. My favorite bands are Fall Out Boy дейді. Менің сүйікті тобым Fall Out Boy дейді. Paramore and the Panic at the Disco дейді. Осылай жазсақ болады. Келесі 5-ші тапсырма. In groups, create a poster showing traditional music instruments from your country. Сенің еліңдегі ұлттық аспаптар жайында постер жасайды. Бұл үлкен етіп жасайтын тапсырма болғандықтан бұнда орындамаймыз. Келесі 1-ші жаттығу, яғни 73-ші бет. Exercise 1, page 73. Use the adjectives excellent, perfect, delicious, upset, fantastic to complete the email. Check with your partner. Яғни біз осы сөздерді мына хатта қолдануымыз керек. Бірінші орынға хатты толықтырамыз, яғни бірінші орынға upset, одан кейін perfect, одан кейін fantastic, 4-ші excellent, 5-ші delicious. Осы сөздерді текстке жазып шығамыз оқушылар. Келесі 2-ші тапсырма, exercise 2, replace the adjectives in bold with adjectives from the list. Яғни бұл жерде біз мына жирныймен жазылған сөздерді мына берілген сөздермен ауыстыруымызға болады. Бірінші, it was disappointing or terrible concert. We had a great time. The food was delicious. The music was amazing. The performance was terrible. Осы сөздерді жирныймен жазылған сөздермен алмастырсаңдар болады.
Келесі үшінші тапсырма exercise 3 answer the questions and talk about an event you attend. Мына сұрақтарға жауап бер дейді, иә. Үшінші тапсырмада where were you дейді. I was at a concert. Who were you with? Сенмен кім болды дейді. I was with my friends Enju and Агылшын. Мен достарыммен болдым, Enju және Агылшын дейді. What was the weather like? Ауа райы қандай болды? It was perfect. Ол керемет болды дейді. Was there any food or music? Қандай да бір музыка және тамақ болды ма дейді. Yes, the music was excellent and we had hot dogs. They were delicious. Did you have a nice time? Yes, we had a great time. Келесі төртінші жаттығу exercise 4. Үшінші жаттығуды жазып аламыз. Және төртінші тапсырма. Write an email to your English pen friend about an event you attend. Use or your answer from exercise 3 and the mail in exercise 1 as a model. Бірінші жаттығу және үшінші жаттығудағы сөздерді пайдалана отырып, досымызға хат жазамыз. Яғни pen friend дегеніміз бұл хат алмасатын досымыз, иә. Мен мысал ретінде Bill деген балаға алдым, Нұрайдан деп, иә. Мына жерге өздерің аттарын жазасыңдар, мына жерге достарың атын жазасыңдар. Сәлем Bill, hi Bill, I hope you are well. Сен жақсысың деп ойлаймын дейді, иә. Guess where I was last weekend? I was at a concert. I was with my friends Enju and Агылшын. The weather was perfect and there were many people there. Everyone had a fantastic time. The music was excellent and we ate some delicious borsaks. Anyway, we had a great time and it's a pity you weren't there. Write to me and let me know how you are. Yours, Нұрай дейді, иә. Яғни осылай жазсақ болады. Келесі бізде соңғы бет, 74-ші бет оқушылар. Бірінші тапсырма exercise 1. Appreciate art дейді. Which of the sentences are true about you? Өзіңе байланысты етіп, мына сөйлемдерді аяқта дейді, иә. Ендеше жазамыз. Бірінші жаттығу I love painting because дейді. Do you like art дейді. Сен суретті жақсы көресің бе дейді. I love painting because it relaxes me. Мен сурет салғанды жақсы көремін, себебі мен одан рахаттанамын дейді. What about you? Сен ше дейді. I love painting because it's fun and I can express my feelings. Ол өте көңілді және менің өзімнің сезімдерімді сол арқылы шығара аламын дейді, иә. Келесі екінші тапсырма exercise 2. Your teacher wants you to create a story with two special creatures in groups. Think of what the creatures you want to use. Draw pictures of each thing, then think that they can do. Decide on your story, present the creatures and the story to the class. Бұл жерде біз сурет саламыз. Бұл жерде орындайтын тапсырма мұнда жазылмайды, себебі бұна әркім өзі орындайды. Келесі үшінші тапсырма exercise 3. Do the quiz, mark the sentences true or false. Яғни мұнда true or false-ты орындауымыз керек. Бірінші, яғни осы true or false-ты мұнда жазып аламыз оқушылар. Келесі төртінші тапсырма exercise 4. Look at the model 5 and write a true or false quiz of your own similar to the one above дейді. Яғни бұл жерде де біз true or false-ты орындауымыз керек. Бесінші модуль, яғни A модуліндегі true or false-ты орындауымыз керек. Осы сөйлемдерді жазып аламыз оқушылар. Төртінші тапсырмаға келесі бесінші тапсырма exercise 5. How can someone be a part of history? Read a song and to find out дейді. Бесінші жаттығудың жауабы бізде және де бестің B тапсырмасы. Осымен оқушылар біздің бүгінгі сабақ талдауымыз аяқталды. Келесі сабақта кездескенше сау болыңдар.